Кеш жарық, құрметті көрермендер, арнай эфирінде әдеттегідей сұхбат бағдарламасы. Бүгін біздің бағдарламамызға Ақжар ауданы пробация қызметінің бөлім бастығы Ерлан Ғарифоллаулы Қасенов келіп отыр. Ерлан Ғарифоллаулы, студиямызға қош келдіңіз. Енді бүгінгі әңгімемізді пробацияның мүмкіндіктері жайлы айтпақшымыз. Жалпы пробация дегеніміз не? Соны халыққа түсіндіре кетсеңіз, бұл жүйе елімізде қашаннан бастап жұмыс істеп жатыр. Осыны түсіндіре кетсеңіз кеңінен. Сәлеметсіз бе, құрметті көрермендер, сәлеметсіз Айгүл Тұрсынқызы. Пробация дегеніміз ол бостандықта жүрген сотталғандарға берілген бір сынақ және көмек деп айта кетуге болады. Пробация дегеніміз ол қылмыстық жазаны кейіннен қолдануға жағдайлар туғызып отыр. Бұл тура жолдан адасып, жазалы болған азаматтарға деген ізгілікке толы қамқорлық деп айта кетуге де болады. Бір сөзбен айтқанда, оларды түзеп, қоғамның бір бөлшегі айналады деген берік сенім. Яғни, пробация қызметі бақылау істі болған адамдарға түзелуіне бағытталған жұмыстары. Қазақстан Республикасы пробация туралы заңы 2016 жылы 30 желтоқсанда бекітілген. Ол пробация туралы заң Қазақстан Республикасы Конституциясының негізделе, және қылмыстық процесті, қылмыстық атқару кодекстерімен, және Қазақстан Республикасы заңынан өзге де құқықтық нормативті актілерінен тұрады. Пробация туралы мақсаты мен және міндеттері туралы айта кететін болсақ, бұл санаттардың заңмен айқындалған қылмыстық жазаның алдын алу үшін оларды түзеп, белгілі бір бағытқа қоғамның бір түзелуіне айналдыруға жүргізіледі. Және әлеуметтік құқықтық сипаттағы қызметтердің түрлерін шаралар жүйесі. Енді міндетіне тоқталар кететін болсақ, пробацияның міндеті біріншіден ол күдікті айыпталушының мінез-құлқын түзеу. Екінші, ол сотталған адамдарды әлеуметке қосу. Үшінші, қылмыстық атқару пенитенциарлық жүйесінен, мекемесінен босатылған адамдарды әлеуметке бейімдеп, оңалтып, қоғамның қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Бұл жерде бірінші орында тұрған қоғамның қауіпсіздігі ғой, босатылған адамдар қандай да бір құқық бұзушылық жасамас үшін. Және осы көрсетілген мақсаттарға сай пробацияның міндеттері жүктелген. Бұл пробация қызметін есебінде тұрған сотталғандарға әлеуметтік құқықтық көмек көрсету біріншіден. Екіншіден айта кетер болсақ, бас бостандығын айырумен байланысты мен жазаларды заңмен айқындалған түрлерін орындау. Бұның ішіне кіретін айта кететін болсақ, пробациялық бақылау жүктелмеген, бірақ жаза орында заңмен жүктеген жазаны орындау, оның ішіне кіретін қоғамдық жұмыстар, түзеу жұмыстары, белгілі бір лауазыммен атқару немесе белгілі бір іс-әрекетпен айналысу және жазаны кейінге қалдыру жазалары орындалып жатады. Және де пробациялық бақылау жүктелген ол бас бостандығын шектеу түріндегі жазасы және шартты түрде сотталғандар бақылау жасау жазасы. Және де қылмыстық атқару жүйесі пенитенциарлы жүйесі мекемесінен босатылғандарға бақылау жасау. Және де төртінші айта кетерлік ол қылмыстық атқару пенитенциарлы жүйесінің мекемесінде бас бостандығын айыру жазасын өтеп жатқандарды босатуына көмекке қатысуы болып табылады. Және тағы айта кететін бір жайт, пробацияның негізгі қағидаттары ол біріншіден адам және азаматтың құқықтарын, бостандықтарын, заңды мүдделерін сақтау. Және екіншісі заңдылық. Бұл заңды түрде жүргізілуіне бағытталған. Үшінші айта кетеріміз ізгілік. Ізгілік деген ол белгілі бір көмек сотталғандарға ізгі істерге үйретуге айтылған. Және төртінші мемлекеттік құпияларды және заңмен қорғалатын құпияларды қоспағанда жариялық ашық түрде өтуі керек бұның бәрі. Және бесінші айта кетеріміз пробация қызметінің есебінде тұрған адамдарға құқыққа бағынушылық және қоғамға пайдалы мінез құлқын қалыптастыру. Қоғам қалай өмір сүреді, сол мінезін қалыптастыру қажет. Бейімделіп, пробациялық бақылаудың мақсаты жөнінде айта кетші, және өз аудандарыңызда осы Ақжар ауданы бойынша
айта кетсеңіз, жалпы өздеріңіздің жұмыстарыңыз жайлыда толық айта кетіңізші. Бір адам түсінеді, пробация дегенде бір адам түсінбеуі мүмкін. Жалпы қандай жұмыс атқарып жатырсыздар? Ақжар ауданының пробация қызметі бөлімшесі бойынша қоғамның ошылығы байланысты есепке алу жұмыстары бойынша он айында нақты жұмыстар атқарылды. Есеп бойынша Ақжар ауданы есеп бойынша 50-ден астам сотталған өтті. Қазіргі уақытта оның ішінде шартты түрде сотталған, бас бостандығын шектеуде сотталғанда және белгілі бір лауазыммен атқарған үшін белгілі бір іс-әрекетпен айналысу құқығынан айырылғандар және қоғамдық жұмысқа тартылған сотталғандар. Және бас бостандығын айыру жазасынан бас бостандығын шектеуге ауыстырылған сотталғандар және шартты түрде мерзімінен бұрын босатылғандар, бас бостандығын айыру жазасынан босатылғандар және жазасы кейінге қалдырылған сотталғандар есептен өтіп отыр. Сотталғандарды есепке қою барысында оларға шарттар мен тәртіптерін, сот жүктеген міндеттерін түсіндіріп, профилактикалық сұхбат жүргізіледі. Профилактикалық сұхбат жүргізу барысында сондай-ақ сотталғандардың денсаулық жағдайын және оның білім деңгейін, еңбекке қамтылуын, тұрғылықты жерін және оның анықтап, белгілі бір әлеуметтік құқықтық көмек көрсету жұмыстары жүргізіледі. Тағы бір айта кететін бір жайт, осы жылы аудан прокуратурасының бастамасымен және аудан әкімінің қолдауымен аудандық пробация қызметіне биометриялық электронды терминал орнатылды. Бұл терминал сотталғандарға тіркеуге арналған. Тіркеуге келген уақытта бұл пробацияның жұмысын ашық түрде жүргізуге бағытталған деп айтуға болады. Бұл терминал туралы айта кететін болсақ, бұл біздің ауданымызда ғана орнатылған жоқ, бұл біздің облысымыз бойынша осы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бүкіл пробация қызметіне осы терминалдар орнатылып жатыр. А бұның мақсаты қандай сонда? Бұның мақсаты ашық түрде пробацияны ашық түрде жүргізу. Айта кететін болсам, сотталғандар есепке қою барысында оның саусақ таңбасы арқылы сол терминалға тіркеліп, тіркелуге келген сотталғандар, профил ай сайын келген сотталғандар, сол саусақ таңбасы арқылы сол терминалды басқанда, қандай сотталған келгенін, аты жөні, қай күні келгені, қай уақытта келгені сол терминалды сақталып, сол ашық түрде қала береді. Өздеріңіздің жұмыстарыңызды қалай жандандырып жатырсыздар, сол жөнінде айтып кетіңізші. Иә, енді тағы айта кететін бір нәрсе, міне Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің 517 бұйрығына сәйкес аудандық полиция бөлімімен және пробация қызметінің бөлімшесі арасында белгілі бір жұмыстар атқарылып жатыр. Жоспарлар бойынша жергілікті полиция қызметімен және пробация қызметінің қызметкерлері адамдар көп жиналатын жерлерде әкімшіліктің алдын алуы бойынша және қылмыстық құқықтық бұзушылықтың мақсатында рейдтік іс-шаралар өткізіліп тұрады сотталғандарды бақылауы бойынша. Және 90-ында кемінде бір реттен жергілікті полиция қызметкерлерімен тұрғылықты жері бойынша сотталғандарды бірлесіп тексерулер жүргізеді. Үйді аралап? Сотталғандардың тексеру үйлері бойынша. Тұрғылықты жері бойынша және жұмыс орны бойынша тексеріс барысында сотталғандармен сұхбат жүргізіліп, және жанұяларымен және ауыл тұрғындарымен мінез құлқы жайлы біліп жатамыз тексеріс барысында, қандай да бір құқық бұзушылықтың алдын алу үшін. Бұндай жұмыстар тек полиция бөлімімен ғана емес, ауданымыздың прокуратура қызметкерлерімен бірге жүргізіліп тұрады. Пробация қызметінің сотталғандар тарапынан жыл басынан 10-нан артық әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Белгілі бір құқық бұзушылық анықталған сотталғандарға жаза түрі ауыстырылды. Бас бостандығын шектеу түрі жазасы бас бостандығын айыру түрімен ауыстырылды. Бұлар қаскөйлікпен жалтарған сотталғандар болып табылғандар. Және де жұмысқа тұрғызу туралы айта кететін болсақ, 2021 жылға ауданымызға квота белгіленді. Осы квота бойынша белгілі бір сотталғандар жұмысқа орналастырдық. Және жұмысы жоқ сотталғандар тізімі жасалып, үнемі аудандық жұмыспен қамту әлеуметтік бағдарламалар бөліміне жолданып тұрады. Біз жолданған
тізім бойынша 30-дан астам сотталған жұмысқа орналастырылды. Олар қоғамдық ақылы жұмыстарға орналастырылды, және жеке кәсіптік жұмыстарға орналастырады. Енді квота туралы айта кететін болсақ, бұл пробация қызметіне белгілі бір адамдарға кәсіпкерлермен бірге жергілікті атқарушы органдар арасында жасалған келісім бойынша сотталғандарға арнайы жұмыс орны бөлінеді. Сол осылай жұмысқа орналастырылып тұрады. Жалпы сол аудандарыңыз бойынша сотталған адамдардың бәрі жұмыспен қамтылған ба? Қазіргі уақытта есепте тұрған сотталғандардың бәрі жұмыспен қамтылған, жұмыссыз сотталған есепте жоқ. Есепке қою барысында осы жұмыспен қамту жұмыстарын жүргіземіз. Бірінші жағдайды осын жүргіземіз. Сотталғандар бос уақыты болмағандай және де жұмысы болған адамның бір іспен айналысса, ол қоғамға бір белсенді бір үйрене бастайды. Әрине, жаман іспен, бөгде іспен айналысуға уақыты болмау керек. Уақыты болмау керек, иә. Және тағы осы айта кететін жайт, ауданымыздың әр 90 сайын аудандық әкімдікте консультативтік кеңес органы жүргізіліп тұрады. Бұл отырыста осы жұмыс туралы және де қандай да бір әлеуметтік құқықтық мәселелері бойынша сөз сөйленіп, осы жерде шешімі табылады. Бұл жерде жаңағы пробация субъектілері бәрі қызметкерлер қатысып, сол жерде шешімін шешіліп және шешімін шығарамыз. Және де тағы бір айта кететін жайт, Ақжар ауданы ішкі саясат бөлімімен жастар ресурстық орталығымен бірлескен меморандум аясында пробация қызметкерлерімен еріктілер іс-шараласы бойынша белгілі бір жұмыстар жүргізіліп тұрады. Сотталғандарды тарта отыра, ерікті сотталғандар тарта отыра. Бұл іс-шара қоғамға бейімдеу іс-шараларына бір септігін тигізеді сотталғандардың. Бұл жерде айта кететін болсақ, күзгі уақытта ауданымыздың ардагерлері және мүгедектері көп балалары бар адамдарға белгілі бір көмектер көрсетеді. Күзгі уақытта күзгі жұмыстар, көмір және ағаш отын жару болсын, қысқы уақытта үйін жанында ауласында қарын тазалау сондай жұмыстар жүргізеді. Және көктем уақыт көктем жұмыстар жүргізіп отырамыз. Және де жаңағы жастар ресурстық орталықпен бірге пробация қызметкерлерімен бірлесіп материалдық көмектер көрсетіп тұрамыз сотталғандарға. Бұл киім-кешек, азық-түлік бойынша. Қанша уақытта бір көмек көрсетіп тұрасыздар? Біз бұл көмекті айында бір рет көмектесуге тырысып жүрміз қазіргі уақытта. Бұл қоғамға бейімдеп оңалту мақсатында осы жұмыстар жүргізіледі. Белгілі бір сотталғандарға, ол көп балалы бар сотталғандарға және қиын жолға түскен сотталғандарға осындай көмек көрсетіп тұрамыз. Және де тағы айта кетейін, мысалы өткен жылы және осы жылы осы жұмыстар жүргіздық. Құрбан айт мейрамында жастар ресурсты орталығымен бірлесіп сол құрбандықты жаңағы сотталғандарға тараттық. Бұл жұмыстарды алда уақытта жүргізіп тұрамыз. Бұл да үлкен көмек дейсіз ғой. Жалпы енді мына сотталғандардың ішінде қандай-қандай қылмыспен жазасын өтеп келген адамдар? Ауыр қылмыс бар ма? Аса ауыр қылмыс бар ма? Сотталғандар ішінде қазіргі ауыр қылмысқа сотталғандар басым, аса ауыр қылмысқа сотталғандар есепте тұрғандар жоқ. Және орташа, және онша ауыр емес қылмыстар. Жеңіл. Жеңіл қылмыстар. Пробация қызметінің есебінде тұратын адамдардың құқықтары мен міндеттері жайында не айтасыз әлеуметтік көмекке? Пробация есебінде тұратын құқықтарын айта кететін болсам, ол ана тілінде немесе өзі меңгеретін басқа тілде өтініш жасап, ісін жүргізуге құқылы. Және жаза орын өтеу шарттары мен міндеттерін және де қандай да бір өзгерістер болған жағдайда сот жүктеген міндеттер туралы қандай да бір заңдылықты, заңды бір мәселе бойынша мәлімет алуға құқылы. Екіншіден, пробация қызмет субъектілерінің әрекет немене әрекетсіздігіне Қазақстан Республикасы заңнамасына бойынша шағым жасау. Енді белгілі бір сотталғанға айта кететін болсам, жұмысқа орналастыру белгілі заңмен көмектесілмей жатса, ол шағым жасай алады.
Және де үшінші айта кететін жай, Қазақстан Республикасының заңнамасына берілген тәртіпке әлеуметке қосуға, әлеуметтік бейімдеуге және оңалтуға іс-шараларға қатысуға. Және айта кеткен еріктілер, ерікті сотталғандар осы неге қатысалады. Өз құқықтары бар. Және пробацияның міндеттері туралы айта кететін болсам, заң және сот жүктеген міндеттерді орындау. Жазаның өтеу тәртібі мен және шарттарын орындау. Үшінші, пробацияның жүзеге асыратын субъектілерінің заңды талаптарын орындау. Төртінші, пробация жүзеге асыратын субъектілерін толық мәлімет ұсыну болып табылады. Осы міндеттерді орындау болып табылады. Пробация туралы айтып жатырмыз. Осы пробацияның неше түрі бар жалпы? Және пробация қалай жүзеге асырылады? Төрт түрі бар. Ол сотқа дейінгі пробация, үкімді пробация, пенитенциарлық пробация, пенитенциарлықтан кейінгі пробация. Сотқа дейінгі пробация күдікті айыпталушы мінез-құлқын түзеуге бағытталған және әлеуметтік құқықтық көмек көрсетуге жүргізу іс-шаралар жүйесі. Және үкімдік пробация дегеніміз бас бостандығы шектеу түріндегі жазасын өтеп жатқан сотталғандарға және шартты түрде сотталғандарға қолданылады. Және оларға деген әлеуметтік құқықтық көмек көрсету. Пенитенциарлық пробация дегеніміз қылмыстық атқару жүйесінің мекемесінен бас бостандығынан айыру түрінде жазасын өтеп жатқандарға әлеуметке қосу және ол қызметін пен іс-шараларын жиынтығы деп айтуға болады. Пенитенциарлықтан кейінгі пробация дегеніміз ол қылмыстық атқару жүйесінің мекемесінен босатылған сотталғандарға бақылау және әлеуметтік құқықтық көмек көрсету. Пробация қызметі жаңағы айтып кеттің, қалай жүзеге асырылады. Енді мына пробация қызметінің есебінде тұратын адамдардың құқықтары мен міндеттері қалай жүзеге асырылады, сол туралы айта кетсең. Енді пробация қызметінің есебінде тұрған адамдарға пробациялық бақылау және әлеуметтік құқықтық көмек көрсету нысандары пробация жүзеге асырылады. Пробация қызметінің есебінде тұрған сотталғандарды заң және сот жүктеген міндеттерін орындауын және сақтауын қамтамасыз ету керек. Және де белгілі бір әлеуметтік құқықтық көмектің жеке бағдарламасы бойынша оны жетілдіруін және орындауын қамтамасыз ету болып табылады. Ал енді мына әлеуметтік құқықтық көмекке не кіреді жалпы? Сол туралы айта кетіңізші. Әлеуметтік құқықтық көмекке кіретіндер ол білім алуға, мамандық меңгеруге және жұмысқа орналасуға, емделуге сондай құқықтық көмек алуға. Бұл әлеуметтік құқық дегеніміз пробацияның негізгі жұмыстарының бірі болып табылады. Мысалы, айта кететін болсақ, Ақжар ауданы есебінде тұрғандар, сотталғандарға жыл басынан 100-ден астам әлеуметтік құқықтық көмек көрсетілді. Атап айтқанда қандай көмектер? Атап айтқанда оның ішінде алкоголизмнен емдеу және емделу, психологиялық көмек жасау, жұмысқа орналастыру және де басқа да көмектер, жәрдемақы беру және де әлеуметтік төлемдер және жеке куәлік алынды және құқықтық кеңестер көмектері көрсетілді. Енді бұған жеке тоқтала кететін болсақ, бір жолғы жәрдемақы ол пробация қызметі есебінде тұрғандардың 5 айлық көрсеткіші бойынша берілетін 14 мың сомамен белгіленеді. Бізде есепте тұрған сотталған бізге пробация қызметін есепке қою барысында өзінің бала шағасын жалғыз өзі тәрбиелеп, енді балалары 18-ге толмаған, 14-15 жастағы балаларын жалғыз өзі тәрбиелеп отыр екен. Бұл мемлекеттік әлеуметтік төлемдерді алмай жүр екен осы уақытқа дейін. 10 жылдан бері осы тәрбиені жалғыз жүргізу отыр екен. Және де осы уақытқа дейін бұл төлемдердің жинап қол жеткізе алмаған және осы пробация қызметіне есебінде тұрғаннан кейін осы мәселені олар сотталғанға шешіп беріп қазіргі осы әлеуметтік төлемдерді алып алуға көмектесіп қол жеткізіліп отыр.
Я бұл да енді үлкен көмек қой. Енді мына сотқа дейінгі баяндама туралы тоқтала кетіңізші. Күдікті айыпталушының жеке ерекшеліктерін және олардың әлеуметтік құқықтық көмек көрсету белгілі бір ақпараты болып табылады. Сотқа дейінгі пробация ол үй қамақ немесе күзетпе ұсталған сотталғандарға берілмейді. Сотқа дейінгі пробация ол күдікті немесе айыпталушының жазбаша түрде өтініш берген кезден бастап орындалады. Пробация қызметін осы әлеуметтік құқықтық көмектің бәрі осы сотқа жиналып, белгілі бір мінез құлқын ұсынылатын бір ақпарат. Және сотқа дейінгі пробация туралы айта кететін болсақ, сотқа дейінгі пробацияның мынандай түрлері бар. Кәмелетке толмаған, мүгедектерге, әйелдерге 28 жасқа толған және одан асқан әйелдерге. Және жүкті әйелдерге қолданылады. 3 жасқа дейінгі балалары бар әйелдерге қолданылады. Және ерлерге және 63 жаста және одан асқан ерлерге. 3 жасқа дейінгі жас балалары бар өзі тәрбиелеп отырған ер адамдарға қолданылады. Ал енді мына кәмелетке толмағандарға қатысты пробация қалай жүргізіледі жалпы? Кәмелетке толмағандарға қатысты пробация туралы айта кететін болсақ, ол кәмелетке толмаған пробация жүзеге асыру барысында 14 жасқа толған, 18 жасқа толмаған, кәмелетке толмаған жасөспірімдерге жүргізіледі. Және де ол пробацияны жүргізу жазалары бас бостандығын шектеу түріндегі жазасы ол 2 жылға дейін беріледі кәмелетке толмағандарға. Және де бас бостандығын айыру жазасынан бас бостандығын шектеуіне ауыстырылған жазаны орындайды. Және шартты түрде сотталғандарға беріледі. Және бас бостандығын түрін жазасын өтеп жатқандарға мерзімінен бұрын босатылған адамдарға беріледі. Және сот тәрбиелік ықпал ететін мәжбүрлі шарасын тағайындаған кәмелетке толмағандарға қатысты пробация бақылау жүктейді. Ол 1 жылға дейін белгіленеді. Кәмелетке толмағандар жүзеге асыру барысында ата-аналарын қатысуымен және де заңды өкілдерімен немесе психолог ұстаздарын қатысуымен профилактикалық сұхбат жүргізеді. Бұл жұмыс әрі қарай жүргізіліп отырады осы ата-аналардың қатысуымен. Белгілі және жаза түрлерін орындау барысында және де бұларға пробация қызметі есептен кәмелетке толмағандарға әлеуметтік құқықтық көмек көрсетіледі. Және де ай сайын кәмелетке толмағандардың тұрғылықты жері бойынша тексеріліп, ата-аналардың қатысуымен сұхбаттар жүргізіліп отырады. Бұл енді ай сайын тексеріліп отырады кәмелетке толмаған. Және оқу орны бойынша жүргізіледі. Қорғаншы және қамқоршы органдарының өкілдерімен 90-ды бірлет үй жағдайын зерттеу акция жасалып отырады. Және осы қорғаншы және қамқоршы өкілдерімен жұмысын әрі қарай жалғастырып отырады. Ал негізі мектеп инспекторларымен де жұмыс істеп отырасыздар ма, кәмелетке толмағандар жөнінде? Бұл жерде бұл жұмыстар жүргізіп отырамыз. Бірлесіп. Ал енді Ерлан, алда қандай мақсат жоспарларыңыз бар? Алда мақсат жоспарларымызды айта кететін болсақ, осы сотталғандарды қоғамға бейімдеп, оңалту жұмыстарын нығайта түсуге және сотталғандардың түзелуіне қандай да бір жұмыстарды күшейте түсуге атсалысамыз деген жоспарларымыз бар. Ерлан Ғарифоллаұлы, осылай алтын уақытыңызды бөліп, студиямызға келіп, осы пробацияның мүмкіндіктері жайлы халыққа жеткізгеніңіз үшін мен сізге алғысымды білдіремін. Алдағы жұмысыңызға тек қана сәттілік тілеймін. Құрметті көрермендер, біздің бағдарламамыздың электронды нұсқасын www.qizilzhartv.kz сайтынан көретін боласыздар. Келесі жүздескенше амандықта болыңыздар.